Сенің арманың маған күш берді. Бәлкім, біздің жолымыз бірге жалғасуы керек шығар. Түн арттап алды. Әрбір жаңа таң — жаңа мүмкіндік. Бүгін бізді үлкен жол күтіп тұр. Қара, жұлдыз ағып барады. Бұл біздің арманымыздың белгісі. Бақыт деген бірге саяхаттау. Достар, ал сендер үшін бақыт деген не? Күннің шуағын сезіну — өмірдің ең әдемі сыйы. Солай емес пе? Бақыт деген — әр күнге шүкір ету. Достар, біз түсіндік: бақыт әрқашан қасымызда болған екен, әр күн, әр күлімдеу. Осымен бауырсақтың бақыт іздеу туралы хикаясы аяқталды. Ол оны тапты.